Гонконгта ойран салған хайма дауылынан кісі қазасы бар. 12 тұрғын жарақаттанған, олардың 6-ау әйел. Қолайсыз ауарайына байланысты Гонконг әуежайындағы 740 әуе рейсі кейінге шегерілген. Бұған дейін аймақта мектептер мен мемлекеттік мекемелердің жұмысы тоқтап, қор биржасы да жабылған. Жергілікті билік тұрғындарға теңіз жағалауы мен аттракциондарға серуендеуден бас тартуға шақырды. Ауарайын болжаушылардың айтуынша, дүлей дауыл сағатына 250 шақырым жылдамдықпен солтүстік-батыстан шығысқа қарай соғады.